Біздер мысалы кәсіби адвокат ретінде осы қаңтар оқиғасы орын алғаннан кейін аманат деген комиссия құрып, қоғамдық комиссия құрып, соның комиссияның құрамында осы Алматы қаласында, Тараз қаласында, Талдықорған қаласында, Атырау қалаларында, тағы да басқа қалаларда болып, сол түрмеде қамауда отырған азаматтармен жүзбе-жүз кездесіп, тілдесіп, сөйлесіп, олардың ата-аналарымен сөйлесіп, жағдайға толық қанды араластық. Сол кезде біздің көзіміз жеткені шын мәнінде сол қаңтар оқиғасы барысында алаңға барып, жаңағы өзінің бейбіт азаматтық ұстанымын айтқысы келіп барғандар көп болған. Солардың ішінде абайсызда барған, аңғал барып түсіп қалғандар да болды. Соның ішінде жаңағы 16-ға жаңа толған, 18-ге жаңа толған балалар, жастар отырды. Ішінде жаңағы көзінде мұңға толған азаматтар. Естің алдына шықсаң, қыстың көзі қырауда, қаңтар айында қақап тұрған аязда жылағанда еңірегенде етегіне жас толған аналар жүрді. Жарайды. Әйелдер жүрді. Солардың мұң мұқтажын ескеріп, біздер де осы аманат комиссиясы тарапынан рақымшылық қолданылу керек деп мәселе қойып, мемлекеттік органдарға бірнеше хат жаздық. Бұның өзі, қазіргі мына рақымшылық заңының қабылдануының өзі, мемлекеттің тек қана жазалаушы ғана емес, оның кешірімді бейнесін көрсетіп отыр. Сондықтан бұл заң негізгі, осы 10-шы айтып отырса, 10-шы заң деп. Бұл өте ауқымды, бұрын соңды болмаған, негізгі гуманизм өте жоғары заң болып қабылданып отыр. Бұл заңның аясына ілігетін қылмыстардың саны, азаматтардың саны өте ауқымды болғалы тұр.